Хабарымызды жалғастырамыз. 34 мың алматылық оқушы мектепке қашықтан қатынайды. Демек, осынша атана баласы үшін алаңдап, күн сайын қоғамдық көліктің жолын тосады деген сөз. Себебі, қыс болса, күн ерте батады, жолдағы көлік кептелісі бар, тіпті жолаушының көптігінен бала қоғамдық көлікке де сыймай қалады. Биылғы жаңа оқу жылынан бастап, бұл мәселе шешімін таппақ. Алматы қалалық әкімдігі оқушылар үшін арнайы автобустар жобасын қолға алды. Қазір әріптесім Гүлжан Көлінғызы жаңа жобаның іске асырылу барысымен тікелей эфирде таныстырмақ. Гүлжан, қайырлы күн. Арнайы автобус қай аудандарда іске қосылмақ? Қайырлы күн, Мақпал. Қашықтан қатынайтын оқушылар үшін арнайы мектеп автобустарын енгізу туралы ата-аналар алғаш рет сыныптың WhatsApp чатынан құлағдар болған еді. Ұстаздар алыстан келетін оқушылардың тізімін іріктеген болатын. Әрине, бұл жаңалықты естіген ата-аналардың қуанышында шек жоқ, себебі қазіргі уақытта балалардың қауіпсіздігі бірінші орында. Алдын ала жүргізілген сауалнама бойынша мегаполисте 34 мыңнан аса оқушының мектеп автобусын қажет ететіні анықталған. Пилоттық жоба бірінші кезекте Алатау, Наурызбай, Медеу аудандар, сондай-ақ Бостандық ауданының таулы аймақтарындағы елді мекендерден қатынайтын оқушылар үшін енгізілмек. Жаңа жоба туралы балалы ата-аналардың да пікірін білген едік, бірге тыңдайық. Кезінде бұрындайда тұрып, балам кішкентай автобустарға қатынайтын ғой. Автобустың бір жағынан енді екесі қой, екі бала бір мектепке баратында, біреу кіріп, біреу кірмей қалған ғой. Сондай момент болып, таңға дейін баламды жоғалтып, есімнен танып, сөйтем әйтеуір Құдай сақтап, сол күні бір бұзылған автобус баламды мінгізіп алып, таңға дейін өліп тірілген күнімде болған. Қоғамдық көлікте балаларға өте ыңғайсыз, үлкені сөмкелерімен кейде семай қалып жатады. Арнайы автобустар енгізсе, оқитын мектебі үйінен алыс жерде орналасқан оқушылар үшін өте ыңғайлы болар еді. Балалар белгілі бір уақытта автобусқа отырады. Бұл өте жақсы. Әлеметінше, қазіргі уақытта мектеп автобустарын қажет ететін оқушылардың нақты саны анықталуда. Содан кейін ғана автобустардың саны мен олардың жүру бағыты нақтыланатын болады. Биылғы оқу жылындағы тағы бір жаңалық, Алматы үшін мектеп формасы қара көк түсте болмақ. Бұған дейін пандемия кезінде оқушыларға еркін үлгідегі классикалық киімдер киюге рұқсат етілген болатын. Ал енді биылғы жаңа оқу жылынан бастап мектеп оқушыларына тек қана қара көк түсте мектеп формасын кию міндеттелмек. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Мақпал. Рахмет, Алматыдан бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Гүлжан Көленқызы.